Бұл волонтер жылы Байғанин ауданы әкімдігімен жастар ресурстық орталығы еріктілер жылының салтанатты ашылу рәсімін өткізді. Шараның мақсаты мемлекеттік жастар саясатын жүзеге асыру, жастарды қолдау, ерікті қызметін дамыту. Аудан әкімі Қайрат Отаров жастармен кездесіп, біз біргеміз акциясының мән мағынасы түсіндірілді. Бұл волонтерлер жеті бағыт бойынша қайырымдылық жұмысына қатса. Мысалы, саулық бағытында денсаулығы сыр берген адамдарға көмек көрсетіледі. Осыған байланысты Стауданда қайырымды жандар аты шағын футболдан жарыс ұйымдастырылды. Ойынға қатысу жарнасы 10 000 теңге. Жиналған қаржы Жанәділ Ержановтың еміне жұмсалады. Айта кетейік, жеңіске жеткен және қатысқан барлық команда диплом алғыс хатпен марапатталды.